Серебральды сал ауруына шалдығып, қолайығы сіресіп қалған бүлдіршін тәй-тәй басып жүріп кетті. Осыған орай бүгін Алматыдағы емханалардың бірінде ерекше тұсаукесер өтті. Әлемде емі жоқ, сауықпас сырқатқа қарсы шипа тапқан отандық дәрігерлермен тілшіміз Жанар Жолтайба тілдесіп қайтты. Алашып төзіп алға қарай қадындаған бұл бүлдіршінің ата-анасы осыдан бірнеше ай бұрын баламыз қаз-қаз басып жүреді деп армандамаған да болатын. ДЦП диагнозынан зардап шеккен 3 жасар Жарасбек өздігінен тұрып өзгелерше жүре алмайтын дейді олар. Информбюро эфирінен көрсетілген сюжет түрткі болып, сал ауруын емдейтін дәрігерді іздеп келдік. 20 күндік ем оң нәтижесін беріп, балам тәй-тәй басып жүріп кетті дейді ата-ана. Бармаған жерімі жоқ. Осы басында, осы 31-ші арнадан, сіздің арналарыңыздан көрген кезде қатты сенген болатын осы кісіге. Бірінші Алланың, екінші осы кісінің арқасы деп ойлаймын балам жүргені. Болмаса одан алдын түрлі-түрлі массаждарды алдық, ана жаққа да апардық, мына жаққа да апардық. Бірақ ешқандай нәтиже берген жоқ. Бірақ өзім осы кісіге қатты сендім. Көп жылдан бері Қытайда дәріс алып, медицина мен шығыс ілімін ұштастыра білген маман осы күнге дейін 700-ге жуық науқасты қарап, 68-сін айықпас дерттен жазған. Негізгі ем құралы ретінде невропатолог инемен шаншу, тітіргендіргіш құралдарын, уқалау мен шөптен жасалған дәрі-дәрмекті қолданады екен. Індет салдарынан ми жұмысына зақым келіп, көру, сөйлеу, жүру қабілеттері бұзылған балаларды жақындары неғұрлым ерте әкелсе, ем соғұрлым жақсы қонады. ДЦП балаларының 70-80 пайызының ата-анасы цитомегаловируспен инфекцияланған болып есептелінеді. Сондықтан мен айтар едім жас ата-аналарға, үйленгеннен кейін міндетті түрде денсаулығын тексертіп, қаралып, медициналық жақтан барлығы дұрыс дегеннен кейін перзентті болуға ниеттенсе деп ойлаймын. Жалпы бүгінгі күні елімізде церебралды сал ауруына шалдыққан 13 мыңнан астам науқас бар. Оларды қоғамнан шеттетпей, қалыпты өмірге бейімдеу үшін, емдеу әдістерінің жаңа түрлерін жетілдіру үшін мемлекет тарапынан қолдауға жетсейді дәрігерлер. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Информбюро, 1-ші арна, Алматыдан.